Сәлем достар, бүгін біз жас сиырдың құйқа етінен денсаулыққа өте пайдалы әрі тойымды іркілдек тағамын жасаймыз. Достар, сіздер каналымызға тіркеліп, қолдау білдіріп қойыңыздар. Олай болса, бастаймыз. Алдымен сиырдың басын үстеліме қойып, мүйізін аралап алдым. Қырғышпен жақсылап жуып тазаладым. Бізге керек заттар. Пышағымды жақсылап қайрап алдым. Ал енді бөлшектеуді бастаймыз. Алдымен астыңғы жақты бөліп аламыз. Астыңғы тістерін осылай бөліп аламыз. İttin eskisi. Dizlerini alıp tasayımız. Şimdi göster. Бұл екеуін соғым басып бергенде ассортиге қосуға қойып қоямыз. Бізге осы бастан жетеді. Көзімізді абайлап тісін қағып аламыз. Кейбір аймақ көзін тазаламағанмен, біз тазалап қойғанды қош көрдік. Енді арамен басты бөлшектейміз. Мінекей бәрін ашып болдық, бастын бөлшектеп. Тұмсықты аламыз да. Мына жағынан жақсылап жуамыз. Одан кейін бұлтта қойдың басын ұсап, мұрын тазалап жібереміз. Негізі бір жуып тазаладым, содан тағы бір несеп алдым. Мына бастарын кеңсіреген асын тағы бір шаямыз. Негіз қалдыш жасауға осы басты бүтіндей сала берсе болады. Бірақ дүкендерден көріп, қонақ дүкенде қалай бөлшектеу керек екенін өзімде бір тексеріп көрдім. Міне осылай. Қазір қазанға саламыз. Қазанға су құйып, бір қайнатып алған соң, суын төгіп, екінші рет су құйып, қайнатамыз. Басты бір қайнатып алғаннан кейін
süzüp alamыз. Екінің ажырап отыр ғой, сәл-сәл. Асты тағы бір жуып жіберген артық болмайды. Қайнаған бойда көбігін тазалап отырамыз. Құйқаның пісуіне 1 сағат қалғанда сорпасына дәм беру үшін тұз, сарымсақ, 1 тал пияз, сәбіз, лабыр жапырағы мен түйіршік қара бұрыштарды саламыз. Мінекей достар, құйқамыз пісті. Майда сүйектерінен арылу үшін сорпаны марламен сүзіп аламыз. Холодесіміз дайын болғанша басын миымен жүрек жалғап аламыз. Енді шамалы суыған құйқаны ет тартқыштан өткіземіз. Сәбізді майдалап турап құйқаға қосамыз. Сорпамызды құйып, өзіңіз қалаған дәмдеуіштерді бір себелеп жіберсе болады. Біз шамалы тұз, ұнтақталған қара бұрыш және аскөк септік. Одан кейін суығасын 1 сағат тоңазытқышқа қойдық. Мінекей достар, ауызда ерейтін холодесіміз дайын болды. Ас болсын. Жақсы екен.